Үш өңірде ақша бопсалаумен айналысқан қылмыстық топтар ұсталды. Ішкі істер министрлігі мұндай ұйымдарды анықтау бойынша жасалған жұмыстың нәтижесімен бөлісті. Мәселен, Оралда өздерін құқық қорғау органдарының қызметкерлері ретінде көрсетіп, студенттерден зорлықпен ақша тартып алған топтар әшкереленді. Ал Шымкентте ұсталғандар жергілікті тұрғынды оған қатысты ақпарат таратамыз деп қорқытқан. Сондай-ақ Ақтөбеде жәбірленушіге моральдық және физикалық қысым көрсетіп, 8 миллион теңге бопсалаған күдікті қылмыс үстінде қолға түсті. Ақтөбеде ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес бөлінісінің қызметкерлері 1 миллион теңгемен Subaru автокөлігін алу кезінде қылмыстық топтың мүшесін ұстады. Ол өзінің үш сыбайласымен ғимарат жертөлесінде жәбірленушіге моральдық және физикалық қысым көрсетіп, 8 миллион теңге бопсалаған. Сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Бопсалау фактілерін анықтау және олардың алдын алу жұмыстары жалғасуда. Елімізде атом электр станцияларының құрылысына жоғары қуатты жеңіл су реакторларын пайдалану мәселесі қарастырылып жатыр. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, референдумнан оң нәтиже шыққан жағдайда 3 және 3 плюс қысыммен жұмыс істейтін су технологиясын қолдану жоспарда бар. Бұл осы уақытқа дейін құрылыста қолданылған және сәтті жүзеге асқан технология көрінеді. Алайда нақты шешім келіссөздерден кейін шығады. Онда реакторлардың техникалық сипаттамасы, экономикалық факторлар мен ұлт мүддесі басты назарға қойылмақ. Оған қоса NuScale Power және WRX-300 сынды шағын модульдік реактор жобаларда сарапқа салынады. Қазақстан атом электр станциялары компаниясы жүргізген есебіне сүйенсек, қуаттылығы 1,2-1,4 мың мегаватт болатын екі станция блогын салу үшін 10-15 миллиард доллар көлемінде қаржы қажет. АҚШ-тың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкен Орталық Азия елдерінің сыртқы істер министрлерімен кездесті. Жиынға Қазақстанның сыртқы істер министрі Мұрат Нұртілеу де қатысты. Сондай-ақ көрші мемлекеттерден, атап айтқанда Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Түркіменстан өкілдері де келді. Дипломатиялық раунд Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 79-шы сессиясы аясында дәстүрлі 5+1 форматында өтті. Ақпаратқа сүйенсек, тараптар экономикалық даму мен адам құқықтары туралы сұрақтарды көтерген. Соның ішінде әйелдердің құқықтарын кеңейтті, балалар мен мүгедектерді қорғауға қатысты мәселелерді де талқылады. Шығыс пен батыс арасындағы көпір Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш Қазақстанның әлемдік аренадағы рөліне осындай баға беріп, еліміз бен жаһандық ұйым арасындағы ынтымақтастықтың қазіргі деңгейі туралы сөз қозғады. Сыртқы істер министрлігі бұл туралы өзінің телеграм арнасында хабарлады. Ведомствоның мәліметіне сүйенсек, Гутерриш Қазақстанның бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуға және адам құқықтарын қамтамасыз етуге қосқан үлесін жоғары бағалаған. Мен ұйымның бастамаларына тұрақты қолдау көрсеткен үшін, атап айтқанда Алматыда Орталық Азия мен Ауғанстан орнықты даму жөніндегі Біріккен ұлттар ұйымы өңірлік орталығын құруды қолға алған үшін еліңізге алғыс білдіргім келеді, деді Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы. Айта кетейік, Қазақстан бас ассамблеясының саяси дебатында ядролық қауіпсіздік пен өлім жазасын жою мәселесін көтерген еді. Непалда соңғы жарты ғасырдағы ең алапат жауын шашын салдарынан 151 адам қаза тапты, сондай-ақ 56 адам із-түссіз жоғалып кеткен. Әсіресе ел астанасы Катмандуда ахуал қиын. Соңғы 24 сағат ішінде 1970 жылдан бергі ең көп мөлшердегі жауын шашын тіркелген. Салдарынан өзендер арнасынан асып, үйлерді су басқан. Лай көшкіннің көлік қозғалысы қиындаған. Апатты аймақтан 3,3 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Құтқару жұмыстары жалғасуда. Еуроодақ Ливанға 10 миллион евро бөледі. Қомақты қаржы соғыстан зардап шеккен жергілікті халыққа гуманитарлық көмек ретінде беріледі. Еурокомиссия өкілдерінің айтуынша, таяу шығыстағы ахуал күн сайын ушығып барады. Сондықтан Еуропадан жөнелтілген шұғыл көмек аса қажетті, деген азық-түлік, баспана және медициналық жәрдемге жұмсалуы тиіс. Соңғы күндері Израиль шабуылынан миллиондаған ливандық үйлерін тастап қашқан. Бұл ел тарихында бұрын-соңды болмаған жағдай. АҚШ-та дүлей дауылдан опат болғандар саны артты. Елдің оңтүстік шығысын шарпыған Хелен дауылы 90-ға жуық адамның өмірін жалмаған. Тағы жүздеген адам із-түссіз жоғалып кеткен. Желдің жылдамдығы сағатына 225 шақырымға жетіп, үйлердің шатырын ұшырып, ағаштар тамырымен жұлынған. Салдарынан өңірдегі 3 миллионнан аса үй жарықсыз қалды. 2000-ді желдің арты су тасқынына ұласқан. Қазір Флорида, Джорджия және оңтүстік Каролина, Теннесси штаттарында жағдай күрделі. Табиғи апаттан аймақтарда төтенше жағдай жарияланды. Көлемі шамамен 110 миллиард долларға бағаланған.
Иран Израильдің соңғы әрекеті жауапсыз қалмайтын мәлімдеді. Өткен аптада күллі таяу шығысқа аты танымал Хизболла көшбасшысы Хасан Насралла мерт болды. Онымен бірге Иранның генерал-майоры Аббас Нильфорушан да қайтыс болған. Ол Бейруттағы тоқтаусыз әуе шабуылынан көз жұмған. Израиль әскерінің дерегінше радикалды топ соңғы екі аптада 30-ға жуық жоғары шендегі басшысынан айырылған. Соңғы рет кеше кезектің зымыран шабуылынан Хизболла командирі Набил Каук мерт болды. Алайда бұл ақпаратты Ливан тарапы әлі растаған жоқ. Израиль әскері болса жаудың күші әлсірегенін хабарлап, соғысты құрлық арқылы жалғастыратынын мәлімдеді. НАСА ғарышкерлерді құтқару үшін SpaceX-ті айға ұшырды. Үш ай бұрын жер серігіне сапарлап барған Барри Уилмер мен Сунита Уильямс үйлеріне қайта алмай отыр. Ғарышқа тек 8 күнге ұшқан ғарышкерлер 8 айға қалып қойды. Олар тізгіндеген Boeing компаниясының Starliner кемесі істен шығып жарамыз деп танылды. Енді оларды құтқару үшін НАСА тағы 2 ғарышкерді айға ұшырды. Бұл жолы SpaceX-тің Crew Dragon ғарыш кемесі таңдалған. Сенбі күні Флоридадан ұшқан астронавт Ник Хак пен Александр Горбунов жексенбіде халықаралық ғарыш айлағына сәтті қонған. Мәлім болды. Жоспар бойынша 4 ғарышкер SpaceX пен келер жылдың ақпан айында жерге оралуы тиіс. Шымкентте пара алды деген күдікпен жоғарғы оқу орнының ректоры қамауға алынды. Бұған дейін әлеуметтік желіде Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің басшысы 28,5 миллион теңге көлеміндегі парамен ұсталды деген ақпарат тараған. Ондағы мәліметте оқу ордасының тағы 2 лауазым иесі мен 2 компания басшылары қамауға алынған айтылған. Ақпаратты Шымкент қаласы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаменті растады. Тергеу құпиялығына байланысты өзге де деректер жарияланбайтынын атап өтті. Сондай-ақ күдікті мемлекеттік сатып балуға қатысты қылмыстық іс бойынша тергеліп жатқаны нақтыланды. Борышкерлердің енді коллекторлық агенттіктер алдында өз құқықтары пайда болады. Бұл шарттар ертең, яғни 1-ші қазаннан бастап күшіне енеді. Осылайша несиені өтей алмай жүрген қазақстандықтар хабарлама алғаннан кейін коллекторларға мәселені шешудің өз нұсқаларын ұсына алады. Бұл негізгі қарыз бойынша төлемдерді кейінге қалдыру, негізгі қарызды ерекше тәртіппен өтеу, банктік қарыз мерзімін өзгерту немесе айыппұл мен өсімпұлды толығымен алып тастау секілді ұсыныстар болуы мүмкін. Коллекторлық ұйым борышкердің өтінішіне 15 күн ішінде жауап беруге міндетті. Олар келісуі, қарсы ұсыныс жасауы немесе бас тартуы мүмкін, бірақ әрбір шешімдері міндетті түрде дәлелденуі тиіс. Шымкентте құрылыс материалдарын шығару бойынша 16 жоба жүзеге асырылып жатыр. Қала әкімдігінің дерегінше оған салынған жалпы инвестиция көлемі 58 миллиард теңгеден асады. Осы жобалар арқылы 8600 адам жұмыспен қамтылады деген жоспар бар. Құны 39,2 миллиард теңге болатын 5 зауыт осы жылдың соңына дейін ашылуы тиіс. Мәселен, 950 миллион теңге бөлінген асфальт-бетон зауыты 22 адамды жұмыспен қамтиды. Сондай-ақ темір-бетон бұйымдарын шығаратын зауыттар да биыл іске қосылғалы отыр.